Гаитиде тырысқақ ауруынан көз жұмған адам саны 132-ге жетті, ал дертке шалдыққандар қатары 15 мыңға жуықтады. Жұқпалы ауру елдің барлық өңірлерінде тараған. Тырысқақтан әсіресе ауыл тұрғындары қатты зардап шегуде. Қазір аймақтағы ауруханаларда бос орын қалмады. Дәрігерлердің айтуынша ауруханаларда орын жетіспегендіктен науқастар өте ауыр халде болғанда ғана жатқызылады. Мамандар санитарлық бақылауды қатаң бақылауға алу керектігін айтады. Өңірде таза ауыз су тапшылығы да бірнеше ауру түрлерінің тууына себеп болды.